Сәлем қыздар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен тауық етін духовкада өте оңай әдіспен жұп жұмсақ болып шығатын дәмі өте керемет аузыңыздан кетпейтін рецептіні көрсететін боламын. Ең алдымен тауығымыздың етін жақсылап тазалап жуып аламыз. Тұзымызды саламыз. Және для гриля деген приправамыз саламыз, қызыл бұрышымызды, және кетчубымызды салатын боламыз. Майонезімізді саламыз. Қолымызбен барлығын жақсылап араластырамыз. Бетін жауып, холодильникке 2 сағатқа қалдырамыз. Бізде 2 сағат өтті. 2 сағаттан соң осылай пергамент қағазымызға орналастырып шығамыз. Ыдысымызда қалғанын осылай тауық еттерімізге жағып шығатын боламыз. Пешімізге 180 градуста 25-30 минут пісіретін боламыз. Бізде 30 минут өтті, қараңыздар достар. Түрі сондай сочный болып тұр, өте әдемі. Түсі де сондай керемет. Өте жұмсақ болып пісіп шыққан қараңыздар. Достар, сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер. Дастарханыңыздың көркін ашатыны сөзсіз. Менің арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Барлықтарыңызға ас болсын.